Шұғыл ақпарымыз бар. Ақтауда қаланың қақ ортасында 32 жастағы кәсіпкерді белгісіз біреулер пышақтап кетті. Кәсіпкер оқиға орнында жан тапсырған. Оған кім қастандық жасауы мүмкін екенін полиция қызметкері әлі дөп басып айта алмай отыр. Ал туыстар болса, марқұм Александрдың дұшпандары жоқ болатын дейді. Оқиға орнынан Маңғыстаудағы тілшіміз Сандуғаш Шортанова бізбен байланысқа шықты. Сандуғаш, сіз эфирдесіз. Оқиға бүгін тапа-тал түсте орын алған 4-ші шағын аудандағы Парус мейрамханасының алдында жансыз дененің жатқанын жаяу жүргіншілер алдымен жедел жәрдемге хабарлапты. Олар келгенше жәбірленуші жан тапсырып үлгерген, артынша полиция қызметкерлері келген. Қазір оқиға орнында марқұмның туған туысқандары гүл шоқтарын қою рәсімін өткізіп жатыр. Олардың айтуынша, марқұм Александр кәсіпкерлікпен айналысқан, жасы 32-де, артында 2 баласы қалды. Полицейлердің мәліметінше, марқұмды пышақтап кеткен қазір күдіктіні іздестіру үстінде. Бұдан басқа ресми мәлімет әзірге жоқ. Астана. Рахмет, Сандуғаш.